Мен Кужекова Балжан Арстангалиевна. Осы Ақтөбе облысында тұрамын. Менің балам Жұмабек Мәди. 1995 жылы туды. 11 майда. 5 қаңтар күні менің ұлым Жұмабек Мәди бейбіт шеруге шықты. 14 қаңтар күні баламды деген үйден полиция қызметкері келіп алып кетті. 269 статья 2 қармағымен бойынша баламды жауып тастады. Менің балам деген қылмыскер емес. Менің балам өзі жалғыз өзі барды бейбіт шеруге. Өзі сондай жағы қайырымдылық топта жүрді, көмек берді, бірталай сыйлықтар алды, акиматтан сыйлық алды. Өте сондай ішпейіл, ішкінге жамандық ойламайды. Сол жаңа аэропортқа барғанда да сол жаңа бейбітшілік болсын деп, ешқандай не болмасын деп барды балам деген, көмек берейін деп. Жалғыз өзі барды, ешқандай жаңағы топқа қосылған жоқ балам. Енді сізден талап етемін баламды босатуыңызды. Үйде жалғыз ұлым, папасы болса инвалид, 8 жыл болды жатқанына. Мен өзім пенсионермін.